туған күніңіз құтты болсын. Міне біз қалалық ардагер кеңесінен атынан 37 жыл педагог істедіңдер. Қаншама балаларды оқыттыңдар. Сіздердің еңбегіңіз біз білеміз, құттықтаймыз. Ұстаздық еткен жалықпас оқытудан балаға. Қарт педагог Раиса Новикованы бүгін қалалық ардагерлер кеңесінің өкілдерімен бұрынғы әріптестері құттықтап келді. Жас буынға үлгі, әріптестеріне сыйлы жанға бүгін үзгі тілек көп айтылды. Большие вам пожелания, самого-самого наилучшего. Слова Маяковского: лет до старости вам без старости, это, видимо, про вас. Да. Поэтому вам жить дальше, радовать нас. Мы вас помним, любим. Спасибо вам большое за ваш труд, за вашу жизнь, отданную детям. 95-ке толған қария зейнетке шыққанға дейін қаладағы бірінші орта мектепте жұмыс істепті. 37 жылдық еңбегінің басым бөлігін сол білім ұясына арнаған. Өзі бастауыш сыныпқа сабақ берген екен. Ендеше шәкірті де көп. Прекрасные дети, прекрасно воспитанные. Мектепте жұмыс деген уақытында барлығын өзінің шынайылығымен баурап алатын. Өте ақ көңіл, байыпты кісі, бәріне жылулықпен қарайды. Оның алдында білім алған бала алғыр, тәрбиелі, білімге құштар болады. Раиса Николаевна оқытқан сыныпқа жетекшілік ету жеңіл. Газетте Раиса Николаевнаның өмірі және еңбек жолы жайлы мақала жарық көріпті. Қария газет бетін әжімді алақанымен сипап отырып бір шолып өтті. Бүгінгі құттықтау айтылған алғыс пен ризашылық, жырақта жүрген шәкірттердің жүрек жарды тілегі. Ұстаздық еңбек зая кеткен жоқ. И всем хочу сказать. Жастарға да үлкен өмірге қадам басып жатқандарға да айтарым. Жастық сендердің ең бақытты шақтарың. Жұмыс дегенде бәрін түсінетін боласыңдар. Мен кішкентай балалармен жұмыс істедім. Оқушыларыма да, олардың ата-аналарына да ризашылығымды білдіремін. Жүзге жақындаған қария тың, сансыз шәкірті мен олардың ата-аналарын әлі күнге дейін ұмытпапты. Газет оқиды, теледидар қарайды, елде болып жатқан жаңалықтан үнемі хабардар. Жұбайымен бірге екі бала тәрбиелепті, олардан 4 немере мен 7 шөбере сүйіп отыр. Мәдина Қаби, Александр Янсен, МТРК.